Армысыздар, көрермен, эфирде онлайн сұхбат. Біз бүгін скайп арқылы Ескелді ауданы әкімінің орынбасары Қайырғали Айтжанұлы Әлібаевпен әңгімелесетін боламыз. Қайырғали аға, қалыңыз қалай? Менің даусым сізге анық естіліп тұр ма? Өте жақсы естіліп тұр, қалыңыз жақсы. Жақсы. Енді қазіргі таңда басым әңгіме құрып жатырмыз ғой осы COVID туралы. Осы жөнінде әңгіме қозғаймыз ғой бүгінде. COVID пен күресу үшін сіздің ауданға қанша қаржы бөлінді, осы жөнінде айтып өтіңізші? COVID пен күресу үшін бүгінгі күні тек қана біздің әкімшіліктің өзіне 59 миллион теңге бөлінді. Оған алғанымыз жаңағы дәрі-дәрмектер, мына COVID кезінде жаңағы дәрігерлерді, олардың көмекшілерін тамақтандыру мәселесі, олардың гостиницаға жатқызып төлеген мәселесі, соған жолына берілген ақшамыз бар. Оның үстіне мына ауданды залалсыздандыру жұмыстарына қомақты ақша бөлінді, соның сол 59 миллионның ішінде. Негізі осындай жатқан орнына төлеген соған ақша негізі кетті. А енді мына денсаулық саласынан мына біздің мына дәрігерлерге қосымша жалақы төленді ғой, сол 146 миллион теңгені құрады. А негізі аудандық біздің ауруханамыз 100 миллионнан астам қаражат бөлінді. Жаңағы ИВЛ аппарат алғанына, концентратор алғанына, дәрі-дәрмекке, тағы да басқа қажеттерге, маска сияқты, сонген жаңағы деш средства дейді, сиз киімдері, сондайға 100 миллионнан астам тазадай жаңағы жабдықтауға жұмсалды. Тағы да айта кетейін, қосымша 146 миллион қосымша жалақысына төленді. Енді оның ішінде нақты айтсақ, мысалы, мына өкінішке орай медицина саласының ішінде бізде бір дәрігеріміз қайтыс болды, 16-сы ауырды, соларға бір дәрігерге, қайтыс болған дәрігерге 10 миллион теңге төленді, и 32 миллион 16 жаңағы қызметкерлерге 2 миллионнан жәрдемақы төленді. Осындай қаражат негізі бөлінді. Жақсы, енді аға, жыл соңына таяп келеміз ғой, иә? Қазір 90 айы. Осы ақшаның, қаржының барлығын жыл соңына дейін егеріп үлгересіздер ме, игеріліп тасталды ма әлде? Бүгінгі күні мен айтқан жаңағы ақшалар түгел игерілді. Бүгінгі күні мына жылдың аяғына дейін қазір 19 миллион әкімшілікте ақша ұстап отырмыз. Осы қосымша тағы да бергенге. И оның үстіне мына 90 айына біздің аурухананың өзінің жоспарланған қаражаттары бар. Ол мына қосымша мына екінші жаңағы толқын басталып кетсе, алдына дейміз ғой, соған толқынға дайындық ретінде қаражаттар қазір бөлініп жатыр. Жылдың соның мысалы ең қомақтысы, біз кәдімгі кислородтық станция орнатайық деп жатырмыз, 25 кубтық 45 миллионға, мына айта кететін мысалы. Одан кейін дәрі-дәрмекке 3 айлық дәрі-дәрмектің қорын жасағанға ақша қазір игеріліп жатыр. Негізі өздеріңіз білесіздер ғой, СК фармация арқылы бәрі дәрі-дәрмекпен жабдықтанып жатыр, осы жұмыстар жүріп жатыр. Міне бүгінгі күні осылай. Иә, жаңа ИВЛ аппаратының станциясын орнатамыз деп жатыр, сол қанша уақытта аяқталады жұмысы, соны айтып өтіңізші? Бізде бүгінгі күні 11 ИВЛ аппаратымыз бар, 39 концентраторымыз. И оның үстіне қазір бүгінгі күні біздің ауруханамыз жаңағы жөндеу жұмыстарынан өтті ғой. Күрделі соған мына жаңа больницамызда 39 нүкте бар. Қазір бізде станциямыз бар, баллон дейді ғой, баллонға салынған ол. Ол бүгінгі күні жұмыс жасап тұр. Біз оның үстіне қосымша жаңағы станция салайын деп жатырмыз. Осы жылдың аяғына дейін, жылдың басында сол станция іске қосады. Қосымша ол станциялар облыс бойынша көп емес, мысалы әр региондарда. Бізге
областық басқармасының Өмірзақ мырзаға үлкен рахмет. На жылдың аяғында бізге көмек ретінде міне бір станцияны іске қосып жатыр ғой. Соны орнату жұмыстары басталды. Yeah. Түсінікті, енді жаңа бүгінге дейін жаңағы станциямыз бар, о жерде жаңағы алып келетін баллондарда мынау кәдімгі ол қондырғы болады, өзі орнатылған болады. Түсінікті. Енді жаңа жоғарыда бір сөзіңізді айтып қалдыңыз ғой, біздің дәрігеріміз ауырып, осы ковидқа шалдығып, қайтыс болды деп. Жалпы енді бірінші толқын бар, қазіргі екінші толқында басталып жатыр. Сіздің ауданының қанша тұрғынның қанша пайызы осы ауруға шалдықты, соны айтып өтсеңіз. Бізде бүгінгі күні енді сол бірінші күннен бастап 222 адам осы ауруға ауырды. Соның бүгінгі күні 206-сы емделіп түгел шықты. 16-сының 4-еуі облыстық инфекционный ауруханада жатыр, қалғаны үйлерінде емделіп жатыр. Білесіз ғой, қазір егер осы індеттің басында тек қана стационарда ғана емдесек, қазір енді дәрігерлердің көмегімен мына көп адам симптомсыз дейді ғой, бессимптомныйлар, олар үйлерінде емделіп жатыр. А мына ауыр жағдайлар, олар облыстық инфекциялық ауруханада емін алып жатыр. Ол 16 адамды құрайды. Қалған 206 адам бүгінгі күні толыққанды емделіп шықты. Жақсы, енді сіз жаңа айтып жатырсыз ғой, бізде 222 адам осы ауруға шалдықты деп. Ол бірінші толқында болған жағдай ма, әлде қазір сіздерде екінші толқын басталып кетті ме? Енді екінші толқын басталды деп, қазір енді біз негізгі официальный заявление болмаса оны айта алмаймыз ғой. Бүгінгі күнге міне мысалы соңғы 2-7-де бізде 8 адам шалдықты, соңғы 2-7-де. Осы 2-7-де бізде ана статистика бойынша 2-7-1-7 деген күнде Байжұманов өткізеді ғой, кешкі осы эпидемия жағдай ретінде күнде не өткізгенде, сонда біз күнделікті алып отырамыз. Соңғы мына 2-7-де бізде 8 адам осы ауруға шалдық. Ол кісілердің жағдайы қалай қазір? Қалай емделіп жатыр? Үйінде, үй карантинінде ме, әлде емханада жатыр ма? Бүгінгі күні айттым ғой, 16 адам емделіп жатыр, 4-еуі облыстық инфекциялық емханада емделіп жатыр, қалғаны үйде. Жаңағы өзі самоизоляцияда. Яғни үйде ауырып жатқан кісілерді қалай қадағалап жатырсыздар? Дәрігерлер барып? Иә, оған бізде топ бар, емдеуші топ бригада бар. Солар алғашқы күні барып бәрін зерттейді, залалсыздандырады үйін. Одан кейін телефон арқылы күнде WhatsApp-пен хабарласып отырады, күнде жағдайын біліп отырады. Егер бүгінгі күні үйде қалдырған адамдар қиындаған жағдай болған жоқ, өйткені ол ковидтің бір несі бірден қатты болса, оны бірден облыстық инфекциялық ауруханаға жеткіземіз. Айттым ғой, 4-еуі бүгінгі күні емделіп жатыр. Қалғанының жағдайы негізі мына симптомсыздар үйлерінде или орташа халдағылар үйлерінде емделіп жатыр. Түсінікті. Жақсы, енді жаңа айтып жатырмыз ғой, екінші толқын басталып кетті деп. Жалпы енді осы екінші толқында жағдай өршіп кеткен жағдайда, жаздағындай жағдай орын алып жатса, дәрілерді сабылып іздеу деген орын алмай ма? Осы дәріханалардағы дәрілерді қалай қадағалап жатырсыздар? Мәселен, біз қарапайым аспирин жаңағы парацетамолдың өзін сабылып іздеп кеттік жазда. Екінші толқында қалай болады? Қалай реттеп жатырсыздар осыны? Бағасын жөнінде айтып өтсеңіз, бағасы тұрақты ма? Жадыра, мен тағы да айтайын, мен екінші толқын басталды деп айтқан жоқ. Екінші толқынға енді бүгінгі күнгі Қиясов мырза айтты ғой, екінші толқын бізге сол январь-февральға келеді. Бүгінгі әңгімесінде кеше айтқан ғой, бүгін неде жүр, жаңалықтарда жүр. Солай болуы мүмкін деп отыр. Енді мына екінші толқын деп айта алмаймын, бірақ бүгінгі күні егер алғашқы кезде жаңағы наурыз айында қиындықтар болса аптекаларда,
сіз айтқан аспирин, парацетамол, бүгінгі күні жаздай мониторинг тобымыз қарап, оны өзіміз нақтана аптекерлермен бірге жұмыс жасап, олармен жаңағы хабарласып, бүгінгі күні олар бәрі мына сіз айтқан дәрілер, оның үстіне тағы да мына грипке, антигриппин сияқты тағы дәрілерді бүгінгі күні жеткілікті. А ауруханамызда біз үш айлық жаңағы дәрілерді жинап отырмыз. Ол бізге жеткілікті. Оның ішінде мына бүгінгі күні емделіп жатқан жаңағы дексаметазон сияқты, анаферон сияқты тағы мына қолданып жатқан дәрілер біздің аудандық ауруханада үш айға бүгінгі күні, міне бүгін 10-шы желтоқсанда үш айлыққа бар. Сонда жаңағы алдағы үш айлыққа жеткілікті бар. Аптекаларда бүгінгі күні минимум бар. Енді біз олардың ауызша алып отырмыз, олар бүгінгі күні тапшылық жоқ. И жаңағы алғашқы күндегідей, өздеріңіз білесіз ғой, март айында елдер деген аптеканың алдына толып очередьқа тұрып, ондай ажиотаж бүгін жоқ. Болмайды, иә. Өйткені бүгінгі күні оның үстіне олар да енді бәрі олардікі коммерциялық мекеме болғаннан кейін олар жаздай дайындалды, жан жақты. Мысалы, мен өзім негізгі аптекерлердің бәрін танимын, осы жердегі жергілікті ғой, олармен сөйлестім, олар жан жақты дайын қазір. Олар даже Россиядан мына сол жақта қолданып жатқан дәрілерді мүмкіншілік болса сол жақтан алдыртып жатыр. Мысалы, біздің жаңағы немізде протоколымызда жоқ дәрілерді олар алып, өздері сондай дайындықты жүргізіп жатыр. Жақсы, Қайырғали мырза. Мен жаңа жоғарыда екінші толқын басталып кетіп жатырмын. Неге? Себебі біз сізге дейін де басқа аудандармен сұхбаттасып келеміз. Басқа аудандарда басталып жатыр екінші толқын. Иә, енді мүмкін сіздің ауданда әлі басталмаған да болар. Дегенмен де сіз жаңа бір сөзіңізде айтып қалдыңыз. Қиясов мырза айтып жатыр, қаңтар айында келеді деп. Осы болжамды қалай түсінуге болады? Мен қызықпыз. Біз аурудың осы уақытта келетінін қалай болжай аламыз? Бұл енді ол енді официальный адам ғой. Сол жаңағы мына неге жаңалықтарға шықты. Біз тек қана мемлекеттік қызметкер болғаннан кейін оны тек қабылдаймыз и соған дайындық жүргіземіз. Енді ол кісінің шешімін или жаңағы комментировать етуге менің бір жағынан мемлекеттік қызметкер оның нем жоқ, құқым жоқ оны. Бірақ ол кісілер өздері енді прогноз жасау, ол енді қай кез келген бағытта бар ғой прогноз жасау, прогноз деген. Енді мен сіздің сұрағыңызды түсініп тұрмын, осы көктемде алғашқы кезде бірінші уақытта келеді. Сол уақытта келді. Одан кейін бес жарым болады деп елдің наразылығын тудырғанын оны естігем. Сол себептен мен ойлаймын, қазір енді кейінгі мына кезінде Бекшин болды, одан кейін мына тағы мына Қиясов мырзалар, олар енді қазір былай айтқанда вешені айтатын шығар деп ойлаймын, сондай ойдан. Өйткені қазір тек қана олар біздің ғана статистиканы алып отырған жоқ, бүкіл әлемдегі статистиканы алып, негізі мына бізге ең жақын Ресей ғой, Ресейдің жаңағы нелері, соларда індет тарап жатқанын мүмкін соған жүктенеді шығар. Енді оны өздері біледі, енді министр. Жақсы, Қиясов мырзаның жаңағыдай сұрақ туындайды, как әде азамат ретінде неге өйтіп айтады екен деген. Бірақ енді біз ол кісі айтылды, значит мен бүгін қазір мына сіздерден кейін өз адамдарымды жинайын да тағы да айтамын, міне құрметті әріптестер, мынаға тағы да дайындалайық. Біз мына екінші жаңағы толқынға дайындалдық, бірақ міне бүгінгі прогноз осылай болып тұр деп, бұл прогнозбен біз жұмыс жасаймыз. Өйткені ол жаңағыда официально айтылғаннан кейін. Жақсы, түсінікті. Оны жай адам айтқан жоқ, айтқан жоқ, айтқан жоқ, нақты айтқаннан кейін біз соған міне мен өзім жаңағы сұхбатқа шейін осыны жаңағы тыңдадым да өзім жоспарлап отырмын. Түсінікті. Қайырғали мырза, Қиясов мырзаның болжамына сүйенсек, біз қаңтар айында сақадай сай сақтанып жүруіміз керекпіз ғой, иә? Екінші толқын сол кезде басталады деп жатырмыз. Қаңтар
и февраль айында айтып отыр, қаңтар мен ақпанда айтып отыр. Жақсы. Түсінікті, барынша сақтанып жүруге тырысамыз. Енді дәрігерлердің жағдайына ауысайықшы. Жалпы ол кісілердің жағдайы қалай, қалай қарайласып жатырсыздар ма, сөйлесу жұмыстары жүргізіліп жатыр ма, марапаттау жағын айтып өтсеңіздер. Жаңа жоғарыда айтып өттіңіз ғой, енді қамтамасыз еттік үймен, гостиницамен, қонақ үйлермен деп. Дегенмен де марапаттау жағы қалай сіздерде жүзеге асырылды, соны жөнінде айтып өтсеңіз. Жаңа марапаттау жөнінде жаңа айттым ғой, 146 миллион теңге. Бұл біздің президентіміздің тапсырмасымен қосымша төлем төленді. Осы індет кезінде жұмыс жасаған, бүгінгі күнге шейін жасап келатқан дәрігерлерге. Оның үстіне жаңағыдай енді айттым ғой, өкінішке орай ауырған, 16 адам ауырған, оларға 2 миллионнан төленді. Бір адам, бір врачымыз қайтыс болғанға 10 миллион төленді. Жақсы, түсінікті. Бүгінгі күні біздің ауруханамызда жаңа басшы келді, уже бір айдан асты. Ол кісі бұл бағытта үлкен Құсмолданова Сәуле Рысбековна облыстан ауысып келді. Ол кісі міне кеше ғана біз осы сұхбатқа дайындалғанда, бүгінгі күні тек қана соңғы бір айдың ішінде ол кісі 9 маман қосымша алыпты біздің ауруханаға. Тәжірибелі, мықты мамандарды. Осындай дайындықты, оның үстіне жаңағы істеп жатқан медбекелерді, оларды да жаңағыдай қарап, осындай жағдайда қалай жұмыс жасайды, сол психологиялық дайындықтарын жан жақты қарап жатыр. Ол біз өзіңіз білесіз, алғашқы кезде жаңағы медиктеріміз ауыра бастағанда адам таппай қалдық қой. Кейбір істеп жатқан медиктеріміз 2 смена, 3 сменаға шейін істеді. Сондай қиындықтар болды. Әрине біз енді оның үлкен проблема тудырған жоқпыз. Аман есен біз енді өзіміз ауданымызда Бақтыбай ауылында провизорлық орталық ашылыпты. 480 адамды сол жерде емдеп шықтық. Бізге негізі сонда 480-нің деді бір 100-ден астамы қаланың адамдары емделді біздің ауданда. Сонда мысалы біз қиындықты көрдік. Сол кездегі жаңағы қолайсыз жағдайларды екінші толқынға болмасын деп, қазір жаңағы ең алдымен психологиялық жұмысты дәрігерлердің өзімен психологический тренингтер олармен қосымша оқытып жатыр, қалай осы індет кезінде жұмыс жасау керек, сондай жұмыстарды толыққанды бүгін күні істеп жатыр біздің аудандық ауруханасы. Мына аудан көлемінде біз енді мына әкімдер арқылы өзіміз мына өз тарапымыздан жаңағы осы ауруға шалдықпаңыздар деген мақсатта, ең алдымен біздің қазағымыздың, өзіміздің ел болмаймыз ғой, той өткізбесек біз өзіміз идентичность жоғалтып аламыз осы тойларымызды. Әлі соны тоқтату мәселесін, құдалықты жаңағы үйлену, ұзату соның мәселесімен біздің аудан әкімдері жан жақты жұмыс жасап жатыр. Әрине оңай шаруа емес, ғасырлар бойы қалыптасқан бойымыздағы, сонда да бүгінгі күні енді нәтижесін енді өмір көрсетеді, но бірақ жұмысты бұл бағытта ауыл әкімдері жалғастырып жатыр. Оның үстіне аудан көлемінде мониторлық топ, 8 мониторлық топ құрылған. Ауданда оның басшысы болып біздің менің әріптесім Гайдар Сапарбеков Самакимов сол басқарады, ауылдарда әкімдердің өздері басқарады. Олар мына екінші толқынға жан жақты дайындықтар осылай болып жатыр. Бұл негізі елмен сөйлесу, кездесу, айту осындай мәселелер. Өзіңіз білсеңіз, алғашқы кезде біздің енді бір, мен примерін айтайын, біраз адамдар сенбеді ғой ол ауру өтірік, жасанды, ол фейк деп, бірақ енді қазір бұл мәселеге енді бет бұрды негізі халық, но сонда да аса сенбейтін, аса оған мән бермейтін адамдар әлі аз емес. Мен ауырмаймын, тек қана үстіп жүре беремін. Әлі де жауапкершілік төмен дейсіз ғой. Әлі де төмен, біраз бір қатар адамдарда, енді негізі деп айтпаймын, бір қатар адамдарда. Бұл салада мен ақыры сізбен, сіз журналист қой, бұл мәселеде біздің телевидение өте сондай бір сыпайылық көрсетеді. Мысалы, өзіңіз журналист қой, білесіз, Россияда бұл мәселені өте жан жақты ғалымдармен, халықпен, ең соңғы докторы кімнің,
Гордон мен кімнің ана Собчактың бағдарламасы, әр каналдағы денсаулыққа байланысты. Олар жан-жақты қарайды. Жаңағы COVID-диссиденттерді қарайды. Мысалы ана белгілі актерлар бар, медийный адамдар мен. Бізде бұл мәселеде тек қана ролик бар. Жаңағы Байва шығады, тағы Нұрлан шығады. Ой, осы бір-бірімізді сақтайық, сондай мен. Ол жаңағы тек қана айтқанмен адамдарды ортаға салып, жаңағы мұңын ақтармаса, бізде Қазақстанда әлде де осындай көзқарас бола береді. Оның негізі мен айтып отырғаным, мына тоқтатамай жатқан мына біздің жаңағы тойларымыз бен осы іс-шараларымыз. Оны енді шыны керек тек қана жай қарапайым адамдар жасап жүрген жоқ, лауазымды осы ішінде жүрген адамдар, олар да сондайға барып жатыр, өкінішке орай. Жақсы, қазір негізі мен ойлаймын, мына информацияда. Жақсы, қазір бұл сұраққа тағы да ораламыз. Дегенмен де мен жедел жәрдем мәселесі жөнінде айтып өткім келіп тұр. Қанша жедел жәрдем сіздің ауданға бөлінді? Сол жөнінде айтып өтсеңіз, жалпы індет өршіп кеткен жағдайда жедел жәрдем көрсету жеткілікті ме сіздерде? Жедел жәрдем көрсете аласыздар ма? Сол жөнінде айтып өтсеңіз. Жедел жәрдеммен бүгінгі күні ешқандай проблема жоқ. Бірінші індетте де, бірінші басталғанда да бұл мәселелер енді біздегі қазір орталықтан ғой, талдықорған арқылы келеді бәрі де. Бірақ бізде мына ауданымызда әкімшілігінде орналасқан уақытымен барады деген, бару уақытында ешқандай проблема жоқ. Тез қабылданады, тез барады. Оған қосымша жаңа басында айтып кеттім ғой, бізде топтар ұйымдастырылған. Міне ауруханада топтар бар, врачтармен. Ол тек қана жедел жәрдем барады да айтады да, уже біздің дәрігерлер жаңағы дәрігер бар, медсестра бар, тағы санитарлар бар, солар барып жаңағыдай жұмысты болған жерге тікелей жаңағы моментально көмек көрсетеді. Бұл жағынан бізде бүгінгі күні қалыптасқан. Екінші толқынға да біз дайын отырмыз. Міне өткен жолы бізге тағы да қосымша өздеріңізде көрсеттіңіздер ғой, площадьті облыс әкімі бізге тағы да бөлді. Жаңағы осы жедел жәрдем транспортын. Оның үстіне бір автобус бөлді. Осындай көмек көрсету үшін. Түсінікті. Жаңа енді жоғарыда айтып өттіңіз ғой, мына той томалақтан арыла алмай жатырмыз, жауапкершілігіміз төмен болып жатыр деп. Жалпы енді осы бізде аудандар бар, аудан жаңағы округтер бар, иә, шалғай ауылдар бар. Сол шалғай ауылдарға түсіндіру жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр? Нағыз той томалақ осы ауылдарда болып жатыр ғой енді көбінесе. Оларға айыппұлдар салынып жатыр ма? Салынса қанша мөлшерде салынды? Сол жөнінде айтып өтсеңіз. Бүгінгі күні сол айыппұлдар 125 мың тек қана адамдарға салынды. И тіпті 1 миллионға жуық жаңағы өткізген сондай жаңағы мекемелерге салынды айыппұл. Жаңа бұны басқарып айттым ғой, мониторинг топ құрылған, ауданда 8 солар жұмысын ұйымдастырып істеп жатыр. Ауылдарда әкімдер бастап отыр, аудан орталығында аудан әкімі орынбасары. Сол басқарып, сол күнделікті өткізеді. Әсіресе демалыс күндері жаңағы сенбі, жексенбі аралайды. Оның енді алдын ала жасаған іс-шарамыз соңғы біздің санитарлық врачымыздың соңғы постановлениесімен біз негізі жұмыстарын қысқартқамыз, ресторандардың, кафеларын уақыты қысқарттық, жаңағы базарлардың, үлкен магазиндердің жаңағы жұмысын тоқтатқамыз. Бірақ енді неге қарай, жаңа жылға қарай кішкене жағдай жасап атырмыз елдер. Кішкене осындай жағдай болғанның өзінде де кішкене дайындалу алсын, өзіміздің алдымыздағы мерекемізге дайындалу алсын деп сондай жеңілдіктер бүгінгі күні осы соңғы 2-3 күнде жасап атырмыз. Бірақ енді мына індеттің тарауына байланысты, егер тағы да қиындаса, біз оны бірден тоқтатамыз.
Жақсы. Жұмыстары ол бірінші күннен тоқтаған жоқ, келе жатыр. Жаңағы айттым ғой, роликтер бар, айтатын жаңағы қазақ жүзінде оның бәрін таратып, әр үйде ол бар. Қалай емдеу керек, қандай тәсілдер қолдану керек, не істеу керек деген алгоритмін әр үйге біз жаңағы жеткізіп бергенбіз. Әр үйге. Ауылдың әр үйінде бар. Енді мәселе проблема қолдануда. Жақсы, жалпы енді түсіндіру жұмыстары барлығына жақсы жүргізіліп жатыр деп жатырсыз ғой сөзіңізде. Оның ішінде мұғалімдер де бар, иә? Мұғалім десе, бізге бірден ауылда ғаламтор мәселесі есімізге түседі. Осы барлық жерге тартылып, ауыл тұрғындары ешқандай бір қиындықсыз оқушылар оқуын оқып жатыр ма? Білімдері төмендеп кетпей ме? Ғаламтор мәселесі жөнінде айтып өтіңізші, барлық аудандарға, ауылдарға тартылған ғой, иә? Бұнда ғаламтор мәселесі әр мектепке, әр ауылда, мына волс деген не бар ғой, широкополосный. Ол ана неге жаңағы ауа райына, желге ешқандай несі жоқ. Ол тек ана широкополосный деген, ол волс дейді оны. Ол бәр ауылға бізге жеткізілді. Ең соңғысы мына Жаңғылағашқа осы бір жарты ай бұрын ғана жеткізді. Ең соңғысын. Ол жаңағы әр мектепте бізде бар. Бірақ жаңағы ауылдарымыздың мысалы орталығына мен Жаңғызағаш талай соңғы мына желіге тараған Жаңғызағаш ауылында мектебінде жаңағы бар, ол жерде ешқандай проблема жоқ. А жанында 3 шақырым жерде ауыл бар, Беғаш деген мысалы. Ол жерге жаңағы күші жетпейді, күші аз. Бірақ сол бізде ауданымызда 33 ауылдың бәріне жеткізілген. Бірақ мегабайттары әр қалай. 128, 256. Жаңа енді сіз атап өткен Беғаш ауылына ғаламтор жетпей тұрса, ол жақта оқушылар бар ма, оқып жатқан? Қалай оқып жатыр? Мен сол үшінна көп жағдайда елдер түсінбейді ол ғаламтор неғып жетпейді. Мысалы ғаламтор, мен өз үйіме мысалы, осы қазір мына магнитный буря болып жатыр. Не болып жатыр? Мысалы, кеше телевизор көрсетпей қалды бір мезгіл. Мысалы, сондай ойлар болады. А ол Беғашта бар жаңағы скорость деген ұғымды білесіз ғой? Иә, төмен ба? 128. Төмен, иә. Бірақ бар. А орталығында ол уже толыққанды. Ол жерде ешқандай сбой болмайды. Погодаға да, магнитный буряға да ешқандай сбой болмайды. А жаңағыдай несі мегабайта аз жер, скорость аз жерге ол жерде болады, болып тұрады. Бірақ енді балалар ондай жерге мысалы тапсырманы операторлар жеткізеді. Беғаш ауылында бізде 19 бала оқиды мысалы, соған 2 оператор тапсырманы қағаз жүзінде жеткізеді, қағаз жүзінде алып кетеді. Ана істемей қалған кезде. Жақсы, енді штаттық... Мысалы, бір ай жарым бұрын тура Астананың түбінде тұрған Қосшы ауылында болмай қалды деп еліш болады. Ол жаңағы желіге байланысты перегруз болады, сбой болады. Ол енді бүгінгі күні цифровизация жұмысы әлі бізге толыққанды біткен жоқ қой, но осы бағытта үлкен жұмыс жасап жатырмыз. Мысалы, кешегі күні реформа жөнінде Қасым Жомарт Тоқаев осы жөні негізі бөлек программа цифровизацияны қолға алыңыздар деп айтып жатты. Ол босқа дүние емес. Оны өзіңізде телефон бар, менде де бар, аяқ астынан зависать етіп қалады. Сондайлар, олар ондай моменттер болады. Сондай кезде біз жаңағы білім саласына сондайды біліп тұрып, біз оператор деген ұғым бар, олар жеткізіп береді тапсырманы и тапсырманы алып келеді. Жақсы. Істемей қалған кезде. Істеген кезде. Түсінікті, Қайырғали Мырза, енді мына азық түлік жөнінде әңгіме қозғайықшы. Азық түлік бағасы сіздің ауданда тұрақты ма? Енді рас, азық түлік бағасы қымбаттап кеткен барлығымызда білеміз. Ауданның тұрғындарынан ешқандай шағым түсіп жатқан жоқ па? Осы жөнінде қалай бағаны реттеп жатырсыздар? Соны айтып өтіңізші. Біз бағаны реттегенде тек негізі нан мәселесін ауданда шештік. Екі бізде магазин бар, нанды төмен бағамен сатады. Социальный магазин дейміз ғой. А негізі тұрақтау мәселесінде енді ауданымызға мысалы біздің кәсіпкерлік бөлімі жұмыс жасап
мысалы, Қызылорда облысынан күрішті алып келіп жатыр, қантты өзіміз енді өзіміз өндеп жатырмыз. Сондай мына өзімізде шығатын тамақтарды жаңағы оны алып келіп жатырмыз біздің мына нелерге, бизнесмендерге, коммерсанттарға бағыт беріп, анадан алыңыздар, мынадан жақтан алыңыздар, өз жерде бұл бағытта жұмысын жасап жатыр. Бірақ өкінішке орай, бүткіл Қазақстанда міне соңғы мәліметтермен жаңағы 7%-ға шейін, 6-5-тен 7%-ға шейін инфляция болды деп отыр ғой, сол ол бізде де бар. Бірақ негізі мына өзіңіз білесіз, контрольде тұрған 30-дан астам товарларды біз күнделікті қадағалап отырамыз. Егер біреу көбейтіп жатса, неге көбейттің, себебін айт, егер себепсіз болса, жаңағыдай шара қолданамыз. Енді себе негізі қымбаттап атқандары, ол негізі бар енді, оны өздеріңізде бұлай естіп атсыз. Біз енді Талдықорған қаласында ол жақын болғаннан кейін, біздің Талдықорған мен баға біздікі почти сәйкес келіп отырады. Өйткені негізі жаңағы складтардың бәрі сол Талдықорғанда, доставка Талдықорғаннан келіп жатыр. Қазір білесіз ғой, бұны біздің малый бизнес өте жақсы қолға алған. Қазір магазиндер болсын, кішкентай дүңгіршіктер болсын, оларға телефонмен айтады, түгел ассортиментін әкеп береді. Бұл жағынан біз негізі елмен қатармыз. Қайырғали мырза, менің сізге қояр сұрағым аяқталды. Егер өзіңіздің алып қосарыңыз болса, құлағымыз сізде, мархабат. Сіздерге жада үлкен рахмет. Осындай эфирге шығуға мүмкіншілік жасағаныңыз үшін біз мына істеп жатқан жұмысымызды айтқанымызда мен өзі өте ризамын. Рахмет сіздерге. Рахмет сізге де, еңбегіңізге табыс тілейміз. Барынша ақпараттандырғаныңыз үшін алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен, біздің бағдарламамыз осымен аяқталды. Бүгін бізге Skype арқылы байланысқа шыққан Ескелді ауданы әкімінің орынбасары Қайырғали Айтжанұлы болатын. Келесі эфирде жүздескенше, аман, сау болыңыздар.